Дұрыс өмір сүрмеген, жақсылықты білмеген бір жігітпен сөйлестім, шығып келген түрмеден. Бармақ тістеп өкініп, адамдардан өтініп, айтқан сөзін айтайын сол жігіттің сөзімен. Әке шешем жетіліп, бала кезден әлпештеп, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай еркелетіп өсірген. Ата-анам өмірден үміт күткен панасы, болдым жалғыз баласы. Есімді мен білгеннен, ешбір еңбек етпестен, өстім ерге жол жаңдап, қиындақты көрместен. Не істеп не қойсам да, әке шешем қол баштап, жел тигізбей маңдайға өсірді көп қорғаштап. Ай дейтін бір ажа жоқ, қой дейтін бір қожа жоқ. Болмаған соң өзіме қарамастан өзгеге білгенімді істедім, ешкімге де көнбедім. Ойланбастан ісіме өз-өзімді жөн көрдім. Ата-анам менімен болмаған соң жұмысы, әдет тауып жымысқы жүрдім қаңғып күнімен. Бітіргенше мектепті шегіп алып темекі, ұрлап ішіп арақты, жасадым көп шатақты. Талабым жоқ болса да айтып ата-анаға, бітірген соң мектепті түсір дедім оқуға. Әке шешем қалтырап, барын салып тартылап, Алматыға түсірді бір оқуға шапқылап. Барды шашып оқуға, түскеніммен не пайда, келді бәле жоқ ойда. Мас боп ішіп арақты, есті білмей алжасып, біреулермен боқтасып, төбелесіп қағынып қалдым бір ай қамалып. Жаны қалмай шырылдап, әкем келіп ауылдан, ақша беріп шығындап, шығарып ап қамаудан. Үйленерсің бір қызға, жұмыс істе көз алда, ел қатарлы жүрерсің, қайтқын деді ауылға. Айтқанына көнбестен, айдауына жүрместен, қалып қойдым қалада, әкеме мен көнбестен. Бұзық көріп күніне, бұзықтықты үйрендім, баласы бар әйелге ойланбастан үйлендім. Көріп талай сұмдықты, жасап жүріп зорлықты, әке шеше есте жоқ, кәсіп еттім ұрлықты. Жүргенімде осылай, еш нәрсеге қарамай, қауіп төніп басыма, қашып бардым ауылға. Елге келіп жуасып, ата-ана алдында тұрып жаттым қуанып. Бірақ ұстап кеселім, жақсы болған әдепті, бірақ күнде тастадым қаладағы әдетті, ауылда да бастадым. Жетесіздік қайғымған, болсаң судай тасыған, сана сезім жоқ болып, жұрдай болсаң ақылдан. Ішіп алып бір күні, белгілі ғой төркіні, төбелесіп қайтадан шықтым соттың алдына. Төбелес бар, ұрлық бар, бәрі бірдей тосылып, айта берер несі бар. Кеттім 10 жыл кесіліп, жаққанымда күрмеде, әке шешем күніге өмірлерін азапқа айналдырып тозаққа. Дүниеден өтіпті, қамна болар тірлікті, әке шеше түбіне сұр баласы жетіпті. Бармағымды тістедім, қайғыдан ас ішпедім, әке шешем өлген соң өз-өзімді жерледім. Бірақ бәрі кеш болды, қасіретте діш толды, жылап өткен қайғырып, әке шешем тағдыры өкінішке қалдырып, мені естен тандырып, ойға түссе өртеніп, тұла бойды жандырды. Запырылып мен әпкен, басқа түсіп көргеннен, есімдікті жыңадым, келе салып бермеден. Бір жол ата тастадым, жамандықтың барлығын, жаңа тірлік бастадым. Оғып өмір талқысын, әке шеше басымда, белгі тасын қойсам да, өз күнәмді асыға, қанша жуыт шайсам да, дер кезімде мүңісін, ата-ана қадірін білмей қалып сорлаған адам болдым оңбағат. Айналайын дамағат, бырла жасап қанағат, әке шешең бар болса, тигізіндер шапаға. Мендей болып үзіліп, ұр боп іште сезімнен, әке шешем өлген соң жүрмендерші өкініп, жүрмендерші өкініп.